Тұрғындардың құқықтық сауаттылығына арттыру қашаннан басым бағыттардың қатарынан түскен емес. Осы мақсатта Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қалалық департаменті кезекті рет маманнан кеңес акциясын өткізіп отыр. Акцияға жергілікті атқарушы құқық қорғау сияқты 20-дан астам мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Сала мамандары сауалдармен жүгінгендерге білгендерін айтып, түсіндіруден жалықпаймыз дейді. Бұған келушілер де дән риза. Өзім мазалап жүрген сұрақтарыма жауап алдым. Заңды адвокатқа келдім. Күйім ажырасқан, екі баласымен. Сол мәселе жөнінде сұрап алдым. Қанағаттан да жауап алдым, рахмет. Гүлдана Байрамованың 6 баласының 3-і мектеп жасында жұмыспен қамту орталығына мамандардан кеңес сұрауға арнайы келіпті. Қазіргі тұрмыстық жағдайы қиын екенін жасырмады. Сондықтан кез келген көмекке алғыстан басқа айтары жоқ. Мектептен берілетін ыстық тамаққа ілгетін естіген ол, бұның өзі аз да болса жәрдем болар еді дейді. Хотелось по поводу питания в школе. Мен балаларыма мектептегі ыстық тамақ бойынша сұрадым. Осы жылдың қыркүйегінен бастап тізімге қосуға болады екен. Бұйырса, келер оқу жылы мектепте оқитын 3 қызымның таңғы ас ауқатына алаңдамаймын. Сабақтарын жақсы оқыса болды. Акцияға волонтер жастар мен арнайы мониторингтік топтың мүшелері және белсенді азаматтарды тартылыпты. Мақсаттары айқын, тұрғындарға құқықтық көмек көрсету. Басты мақсатымыз халық өзінің құқықтарын тиісті органдардың қай органмен қандай құзыретті, қандай жаңаға нелер қызметтер көрсетілу мәселесін біліп, жаңағы мысалы көп азаматтар өз құқықтарын білмей, басқа бір мекемеден бір мекеме аралап жүрмей, дәл осы мынау бір терезе арқылы бүгінгі ұйымдастырылып жатқан өздерінің құқықтарын түсіндіріп, қай уақытта қандай мекемеге барып өздеріне тиісті қызметті алуына болатынын түсіндіріп. Айта кетейік, маманнан кеңес акциясы өткен жылы бастау алған. Ұйымдастырушылардың сөзінше алдағы уақытта да тұрақты өткізілетін болады. Ботагөз Әбжәлел, Антон Семенов, Нұрланбек Саитов, Нарньюз.